Құрметті тыңдаушылар, бүгінгі 8-ші дәрісімізді бедер туралы жалпы түсінік тақырыбына арнаймыз. Бұл дәрісте геоморфология пәнінің негізгі ұғымдарын, оның құрылымы мен генезисін, яғни бедердің қалай пай болып, қалайданын қарастыратын боламыз. Бұл білім жер беті пішіндерінің қалыптасу механизмдерін түсіну үшін өте маңызды. Бүгінгі дәріс барысында 5 негізгі мәселені талқылаймыз. Алдымен геоморфология пәні мен оның зерттеу нысанына тоқталамыз. Екіншіден, геоморфологияның даму тарихы мен қазіргі бағыттарын қарастырамыз. Үшіншіден, жер бедерінің архитектурасы дегеніміз не, оның қандай элементтерден тұратынын айтамыз. Төртіншіден, бедердің генезисі, яғни оның қалай пайда болғанын, және бесіншіден, бедердің жасын анықтау әдістерін талдайтын боламыз. Геоморфология жер бедерінің құрылысын, пайда болуын, даму тарихын және қазіргі динамикалық жағдайын зерттейтін ғылым. Ол геология мен физикалық география ғылымдарының тоғысқан жерінде орналасқан, сондықтан екі саланың да әдістерін қолданады. Геологиядан жердің ішкі құрылымын, тау жыныстарының құрамын, эндогенді процестерді зерттесе, физикалық географиядан сыртқы географиялық қабықты, климат пен гидросфераның әсерін, экзогендік ортаны талдайды. Белгілі ғалым Марков геоморфологияны зерттеу масштабына қарай 3 негізгі түрге бөледі. Біріншіден, планетарлық геоморфология, ол құрлықтар мен мұхит түбінің ірі пішіндерін, яғни жер шары масштабындағы бедерді зерттейді. Екіншіден, жалпы геоморфология, бұл жер бетіндегі ірі аумақтық пішіндердің пайда болу заңдылықтарын және олардың дамуын қарастырады. Үшіншіден, жеке геоморфология, ол жергілікті жердегі ұсақ және орташа бедер пішіндерін, олардың ерекшеліктері мен қалыптасуын зерттейді. Геоморфологияда бедерді зерттеудің әртүрлі әдістері мен салалары бар. Морфометрия әдісімен бедер пішіндерінің сандық сипаттамалары, яғни биіктігі, еңістігі, көлемі өлшенеді. Морфология бедердің сыртқы пішінін, құрылымын сипаттайды. Генетикалық әдіс бедер пішіндерінің пайда болуы мен дамуын анықтайды. Құрылымдық әдіс геологиялық құрылымдардың бедерге әсерін талдайды. Палеогеоморфология ежелгі бедердің даму тарихын қалпына келтірсе, теңіз және планетарлық геоморфология мұхит түбі мен басқа ғаламшарлардың беткі пішіндерін зерттейді. Бедердің архитектурасы деп жер бетіндегі әртүрлі биіктіктер мен ойыстардың жиынтығын айтамыз. Ол геосфералардың өзара әрекеттесуі нәтижесінде пайда болады. Бедер пішінін құрайтын негізгі элементтерге жалпы пішін, шыңдар, беткейлер, етектер және аңғарлар жатады. Шың бедердің ең биік нүктесі, беткей көлбеу жазықтық, етек пішіннің төменгі шекарасы, ал аңғар ойыс пішін болып табылады. Осы элементтердің барлығы бірігіп, бірегей бедер келбетін қалыптастырады. Жер бедері пішіндерінің өлшеміне қарай жіктелуі оларды түсінуге көмектеседі. Ең үлкені планетарлық пішіндер, бұған құрлықтар мен мұхит түбі жатады. Одан кейін мегапішіндер, яғни тау жүйелері мен ірі жазықтар кіреді. Макропішіндерге жеке тау жоталары мен үлкен өзен аңғарлары мысал бола алады. Мезопішіндер бұл сайлар, жыралар, жеке төбелер мен кіші аңғарлар. Ең ұсақтары микропішіндер, оларға құм төбелер, карст шұңқырлары және кішкентай төбешіктер жатады. Бедердің жасын анықтау екі негізгі әдіс арқылы жүзеге асады: салыстырмалы және абсолюттік жас. Салыстырмалы жас шөгінділердің стратиграфиялық орналасу мен үгілу материалдарын салыстыру арқылы анықталады. Ал абсолюттік жас көміртегі 14 немесе калий-аргон сияқты радиометриялық әдістермен дәл геологиялық уақытты өлшеуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар Дэвис ұсынған эволюциялық қисық бойынша бедер дамуы балалық, жетілгендік және кәрілік сатыларынан өтеді. Бедердің генезисі бұл жер бетіндегі қарама-қарсы күштердің күресінің нәтижесі. Ішкі немесе эндогендік процестер жердің ішкі жылуы, гравитациялық дифференциация және радиоактивті ыдырау энергиясынан туындайды. Олар жер қыртысының деформациясын, көтерілуін және жарықтардың түзілуін тудырып, планетарлық, мега және макропішіндерді, мысалы, таулар мен тектоникалық блоктарды қалыптастырады. Сыртқы немесе экзогендік процестер күн радиациясы, климат және гравитация энергиясынан қуат алып, үгілу, тасымалдау және шөгінділердің жинақталуы арқылы мезо және микропішіндерді, мысалы, аңғарларды, құмды төбелерді және үңгірлерді түзеді.
Бедердің генезисін талдаудың 4 негізгі заңы бар. Біріншіден, өзара әрекеттесу принципі кез келген бедер эндогендік және экзогендік процестердің үздіксіз өзара әрекеттесуінің нәтижесі. Екіншіден, масштабқа тәуелділік пішін неғұрлым үлкен болса, оның қалыптасуында тектоникалық процестердің рөлі соғұрлым басым болады. Үшіншіден, агенттердің өзгеруі бір агент әсерінен пайда болған пішін уақыт өте келе басқа агенттердің әсеріне ұшырап, реликтік пішіндерді құрайды. Төртіншіден, күрделілік табиғаттағы бедер пішіндері ешқашан бір ғана оқшауланған процестің нәтижесі болмайды. Олар табиғи күштердің күрделі үйлесімінен пайда болады. Бедер бұл литосфера, биосфера, атмосфера және гидросфера сияқты геосфералардың өзара әрекеттесуінің орталық нүктесі. Ол осы қабаттар арасындағы энергия мен зат алмасу процестерінде маңызды рөл атқарады. Мысалы, тау жоталары атмосфералық ағындарға әсер етіп, климатты өзгертеді. Өзендер гидросфера мен литосфераны байланыстырып, жер бетін мүсіндейді. Ал биосфера топырақ қабатын қалыптастырып, эрозиядан қорғауда шешуші рөл атқарады. Бедердің динамикасы осы геосфералардың үнемі өзгеріп отыратын тепе-теңдігін көрсетеді. Бүгінгі дәрістегі барлық ақпарат ғылыми және оқу әдістемелік әдебиеттер негізінде дайындалды. Дәріс барысында қолданылған негізгі дереккөздер тізіміне мыналар кіреді: геоморфология негіздері, оқулықтар мен ғылыми еңбектер. Тереңірек білім алу үшін осы тізімдегі әдебиеттерге назар аударуға кеңес беремін.